Пайғамбар алейхиссалату уассалам намаз біткеннен кейін истиғфар айтатын 3 рет дейді. Одан кейін Аллахумма антассалам уа минкассалам табаракта я зал жалали уал икрам деп айтатын дейді. Біздер намаздан кейінгі айтып жүрген дұғаларымыз. Сонда Аузаи осы риуаятты жеткізіп жатқандардың бірі сол кісіден сұраған екен. Истиғфарды қалай етуші еді дейді. Сонда ол кісі астағфируллах, астағфируллах деп айтқан екен. Яғни истиғфардың түрі көп, білесіздер. Соның ең қысқасы астағфируллах. Пайғамбарымыз соны айтатын. 3 рет намаз біткеннен кейін. Истиғфар дегеніміз ол не? Кешірім сұрау. Намаздан кейін не үшін кешірім сұрап жатсың? Сол деңгейде өте алдым ба, өте алмадым ба, я Алла, кешір мені. Намазда тұрсың, ойың, үйің, бала шағаң, базар, анау, мынау. Лайық па сол? Же балаңа бір әңгіме айтып тұршы, ол сот ойын ойнап тұрса не істейсің? Ей, мен саған айтып тұрмын дейсің. Немесе саған келіп бір өтініш айтып тұр, басқа нәрсені шұқылап тұр. Алланың алдында тұрмыз, құлшылықта тұрмыз. Міндетін атқарып жатырмыз, бірақ әйтеуір ойымыз басқа жақта. Алла субханаху ва тағала бізге берген мейірімі, намаздың ішінде бір рет болсын Алланы еске алатын болсақ, түгел намазымыздың ішінде 4 ракат бойы бір-ақ рет еске түссе де әйтеуір сонымен қабыл дейді фақихтар. Бастан аяқ Құдай есіңде жоқ па сенің, Аллаху акбардан бастап ассаламу алейкумға дейін, онда ол намаз намаз емес. Себебі сен Алланы еске алған жоқсың. Ақимис салата ли зикри, мені еске алу үшін намаз оқы деді. Сен еске алған жоқсың бастан аяқ. Ол намаз намаз емес онда. А жамағаттың ішінде тұрсың, онда жамағаттың құрметіне Аллах тағала қабыл етеді екен ондай намаздарды. Имамға қарайды. Имамның ойы қайда? Далада ма? Жамағатқа қарайды. Жамағаттың да ойы далада ма? Болады ма ондай? Ондай жамағат болуы да әбден мүмкін. Бір қалжың әңгіме бар. Болып намаз оқып болғаннан кейін имам сұрайды дейді артына қарап, 4 оқыдық па, 5 оқыдық па деп. Ешкім білмейді дейді. Ешкім айта алмайды. Біреу айтты, 4 оқыдық, 4 оқыдық. Қайдан білдің сен? Мен бірінші ракатта үйден шықтым деп айтады дейді. Екінші ракатта мен базарға жеттім. 3-те мен заттарды алдым, пәлен-пәлен заттарды. 4-те үйге қайтып келдім, иә. 4 деп айтады дейді. Ол да намазда емес та бірақ. Сондай намаз болса да Аллах тағала жамағаттың құрметіне қабыл етеді екен. Жамағатпен оқыған үшін. Алла сондай мейірімді сіз бен біз үшін. Біздің азын аулақ әрекетімізге бізге төгіп береді. Намаз басқа құлшылықтар секілді емес. Қараңыз, исламның 5 діңгек дедік. Ла илаха иллаллах Мухаммад расулуллах. Өміріңде бір рет айтсаң болды. Қажыға барамайсың ба? Жағдайың жоқ па? Кешірілді, үзір бар. Ораза ұстай алмай жатсың, сапардасың, аурусың, жүкті болып қалды, басқа тағысын тағы әйелдер, үзір бар. Зекет бере алмай жатсың, мал мүлкің жоқ, үзір бар. Алуға да рұқсат тіпті. Намаз ше? Намазға үзір қалдырған жоқ. Неге? Себебі намаздың араб тіліндегі аты сила. Сола. Соланың түпкі мағынасы сила. Байланыс. Байланыс құру. Ол Алламен сені байлап тұратын нәрсе. Әлгілер жылына бір рет, өміріңде бір рет болуы мүмкін. Ол да болса, үзірің болса, ол да жоқ. Бірақ намаз сені күнделікті байлап тұрады. Сол үшін де Алла субханаху тағала оны құзырына шақырып тұрып берді пайғамбарымызға. Басқалардың барлығын жерде берді. Ол құзырына шақырып берді. Неге? Себебі ол үзілетін нәрсе емес, ол байланыс нәрсе ол. Оны өзіне шақырып тұрып берді. Пайғамбар алейхиссалату уассалам алдына періште келетін, Жебірейіл. Адамдар шоршып кетпесін деп, қандай халде келеді? Адамның кейпінде келеді. Бір арыстан кіріп келсінші қазір. Ешкім тыңдамайды, сабақ бәрі қалады, бәрі жан-жаққа қашады. Неге? Себебі біз қорқамыз кейіптен. Ол шынымен ол арыстан ба, әлде ол соның Кейіп алған бір адам еңкейіп кіріп келе жатыр ма? Жоқ, біз кейіпті көреміз, болды, қорқамыз. Аллах тағала адамның кейпін де жіберді, қорықпасын деп. Періште адамның кейпіне енді. Пайғамбар алейхиссалату уассалам көкке көтеріліп жатыр, періштенің кейпіне өтіп жатыр. А енді келіп Сидратул Мунтахада Жәбірейіл ары қарай мен де өте алмаймын дейді. Демек, періштелердің де тоқтайтын, өте алмайтын кейіпке еніп, сол жаққа өтті. Сөйтіп намазды алды. Яғни біз намазда тұрғанда періштеден де жоғарғы кейіпте тұруымыз керек. Сондай кейіпке енуіміз керек. Сондай кейіпте болуымыз керек. Ол сондай сыйлық ол. Ол жай нәрсе емес. Алла субханаху ва тағала 50 берген еді. Мұса алейхиссалам қайта-қайта айтып 5-ке түсіртіп алды. Неге барлығын азанғы 5-ті қойып қойған жоқ? Кешкі 5-ті қойып қойған жоқ. Біз сізбен бізді қайта-қайта байланыста болсын. Азанда тұрады, Алламен байланыс жасайсың. Дүниенің тіршілігімен кетіп бара жатсың, тағы Аллаху акбар, Алла ұлы, таста ананы, Алла ұлы, Аллаға кел деп тағы бір шақырып алады. Тағы келесіз, Алламен байланыс құрасыз. Сөйтіп түс қайта тағы, кешкісін тағы, жатар алдында тағы. Яғни Аллах тағала сізбен байланыс құрып, байланыстан үзілмесін деп күнімізге бөліп тастады. Хикметтерінің бірі. Енді қараңыз. Жаңа айтып кеттік. Басқа құлшылықтарда үзір бар, намазда жоқ. Себебі намаз бүкіл құлшылықтарды жинаған құлшылық. Қараңыз. Намазда аттахиятта ташаххуд айтасыз, иә? Ашхаду ан ла илаха иллаллах, ашхаду анна Мухаммад расулуллах. Яғни исламның бірінші деңгейі. Кәлиманы сіз намазда айтасыз. Әр ташаххудке отырған сайын айтасыз. 5 парызыңыз бар. Қанша сүннетті оқисыз, иә? Ал одан кейінгі қажылыққа келейік. Қажылыққа бара алмай жатсыз. Бірақ қажылыққа шыққан адам не істейді? Беттеледі ғой қажылыққа, иә? Қайда бет, қайда аттанып жатсың дейді, қажылыққа қарай. Хаждың араб тіліндегі бір мағынасы мақсат дейді. Яғни мақсаты оның Каба, соған қарап жолға шықты. Намазға тұрғанда не істейсіз? Сіз де беттелесіз. Кабаға қарап тұрасыз. Мақсатыңыз да сіздің Кабаға бет бұру, бара алмасаңыз да. Жұма міскіндер үшін қажылық болып саналады дейді хадисте, білесіздер, иә? Міскін о бейшара қажылыққа бара алмайды. Жуынып, шайынып, мақсат келді, қыблаға қарай беттенді. Ол бара алмаса да Аллах тағала оған сол сауапты беріп жатыр. Каба келіп оны айналып жатқандай. Ол барып айналамаса да. Соны сол сауапты беріп жатыр Аллах тағала. Жұма міскіндер үшін қажылық болып саналады дейді. Ораза ұстай алмай жатыр. Намазда оразаның да кейпі бар. Оразаның араб тіліндегі мағынасы сауым, тыйылу. Намазда тұрсыз, сіз оразадан да мықты тыйыласыз. Оразада тек қана тамақтан тыйыласың ғой, жеп ішуден, иә? Әйеліңнен жеп ішуден. А сіз намазда тұрып, одан да көп нәрседен тыйыласыз. Тек жеп ішумен емес, сөйлеуден де тыйыласыз. Бұрынғы үмметтің оразасы сөйлесе бұзылып кететін. Ымдайтын. Мен оразамын деп сөйлемейтін. Сіз намазда тұрып артық сөз де сөйлемейсіз. Яғни тыйылып тұрсыз. Яғни ораза ұстап тұрсыз. Артық қимыл, артық әрекет жоқ, үндемей, басыңыз төмен қаратып, көп нәрседен тыйылып тұрсыз. Зікір етіп жатсыз. Намаз, яғни көптеген құлшылықтардың басын қосқан. Зекетші деп ойлайсыз, иә? Зекетті намазбен қалай ұштастырасың деп. Зекет беру үшін не керек адамға? Қаражат керек, байлық керек. Байлығың болмаса, бере алмайсың. Ал байлық болу үшін не керек? Жұмыс істеу керек. Жұмыс істеу үшін уақыт керек. Дұрыс па? Уақытың болмаса істей алмайсың. Ал енді сіз намазға келдіңіз, Аллаху акбар деп намаздың ішінде тұрсыз, 4 ракаттың ішінде қанша уақыт жұмсадыңыз? Сол уақытты барып ақша табуға жұмсасаңыз болар еді. Ақша тауып зекет беруге болар ма еді? Болар еді. Демек сіз сонша уақыт тұрып құлшылық етіп жатсыз, зекет бергендей сауапты иншалла аласыз. Сіз оны намазға жұмсадыңыз. Яғни намаз бүкіл құлшылықтарды біріктіретін, Алла субханаху ва тағала сол үшін бұған үзір қойған жоқ дейді, ғұламалар айтады. Сізді байланысып тұрғанды қалайды. Сіз Алламен байланысудан Алланың ешқандай бір шаруасы шешіліп қалмайды. Керісінше, сіздің алыстап кетпей, сіздің жақын болғаныңызды қалайды. Сіздің адасып кетпегеніңізді қалайды. Сіздің жүрегіңіздің қарайып кетпегенін қалайды. Сол үшін байланып тұр. Қазақта ағайын, туыс, жекжаттың араласына қатысты бір әдемі сөз бар, Айында көрмесе, ағайын жат, жылда көрмесе, жекжат жат болып кетеді дейді. Жат болып кетеді. Алла субханаху ва тағала сені алыстап кетпесін деп қайта-қайта өзіне шақырады. Шақырады. Байланысып тұрсын, байланыс болсын деп. Намаз діннің негізгі тірегі. Егер соны қайым қылдың ба, соны тұрғыздың ба, соны тіктедің ба, соны реттеп алдың ба, басқа құлшылықтар соған қарай келе береді. Сен енді сол намазға келдің де Аллаху акбардан бастап тәслимға дейін ештеңе ойлаған жоқсың, дүние-дүниені ойлап тұрсың. Сондай қылып намаз оқып қойып жатырмыз. Сол үшін де екі жаққа сәлем бере салысымен бірінші айтылатын сөзіне астағфируллах, ей Алла өзің кешір. Оны әшейін тілді жүгірте бермеу керек, сезініп айту керек оны. Ей Алла кешір. Сенің бұйырған деңгейіңде орындай алдым ба, алмадым ба? Бірақ уәсуәсаға түсіп қалмаңыздар. Бір жігітті білем, марқұм қайтыс болып кетті. Әр намаздан кейін саху сөз жасай береді. Сүннеті болсын, парыз, неғып өйтесің десем, енді қайдан білейін сол деңгейде істей алдым ба, істей алмадым ба? Ол ішкі сезім, ол бөлек. Сен сыртқы кейіптерінде, сыртқы іс-әрекеттерінде қателессең, соған жасайсың. Сахуды. Сол үшін де пайғамбар алейхиссалату уассалам бірінші айтатын сөзі не еді дейді? Истиғфар еді. Ол қалай? Астағфируллах деп айтады.